Қамшы, малшы, аңшы, жауынгер құралы. Сақ дәуірінде 3 затты иемденген адам патша болады. Олар қылыш, тостаған, қамшы. Қылыш мықты жауынгер болу керек. Тостаған дінді жақсы меңгеру керек. Қамшы мал бағу, күту, тағы да басқа жайттарын білген ғана патша сайланған. Қамшы бар жерде жын шайтан қашады. Қазақта сөз орнына көбіне қамшы сөйлейді. Мысалы, шаңырақтағы ілінген қамшыға қарап, неше ұлы, неше қызы бар екенін білген. Қамшы салбыра білінсе, ол үйдің ері жоқ екенін білдіреді. Қамшы ірінгенде қайырлы білінеді. Ер бала бесігіне қамшы ілінеді. Кейін өскен соң жатын орнына не төсегінің басына ілінеді. Оның себебі қамшы ер баланы рухтандырады. Қыз баланың қамшысы әдемі тастармен көмкеріледі. Қамшыны сыйға тартса, бұл үлкен құрмет болып есептеледі. Қамшы ол жауынгерлік қару болып есептеледі. Құда түскенде атасы қамшысын үйдің төріне іліп кетеді. Болашақ келін атасының қамшысын көріп, өзін дайындайды. Үйге кірген адам қамшысыз кіреді, ал қамшымен кірсе, ол дауға айналады. Ер адам қамшысын салбыратып келсе, ол дау-жанжалдың болатыны. Ертеде жазасыз опық жегендер, қамшысымен ренжіткен адамның киіз үйін сабаған, ол үйден береке ырыс кетеді деп болжаған. Қамшы ұстаған адам қайысымен сабын бірге қысып ұстаған, немесе етіктің қонышына салған. Қамшыдан таяқ жеген тәубеге келеді, жыны басылады, қамшы дәмін ешқашан ұмытпайды. Жеті жарғы заңында мәселесін шешу үшін таңдаған биге алдына қамшы тастаса, сол би оның мәселесін шешкен. Келесім шарт жасайтын кезде де қамшыны ортаға тастаған. Қамшы сөзі қамдану, қамал мағынасында негізі. Қамшы сынса өлімге. Мысалы, Шоқа мен әкесі Уәлихан кезіккенде әкесі бәрін таста, сұлтандыққа сайланасың дегенде, Шоқан ғылым жолын таңдап әкесіне келісім бермеген. Ызаға булыққан әкесі Уәлихан, сен менің балам емессің деп, қамшысын сындырып лақтырған. 6 айдан кейін Шоқан қайтыс болады. Төлеген мен қыз жібекте Төлегенді әкесі шақырып алып былай дейді: бауырың сансызбай жоңғармен соғысып ел қорғауда, ал сен әлі қыз қуып серуендеп жүрсің. Адастырылған қызды аласың дегенде Төлеген қыз жібекті сүйетінін айтқан. Әкесі кет әрі деп Төлегенді қуып қамшысын сындырып лақтырған. Төлеген қыз жібекке барып, өзіңе жартап, менің өмірім шектеулі деген. 7 күннен кейін қыз жібекті қызғанып жүрген ұры Қарақшы қожаның жігіті кескен терек атып өлтіреді. Бекежан батыр өлтірді деген лақап, өйткені Бекежан жібектің ағасы, 5 атасынан, ол жібекті қорғап жүрген. Екіншіден, Бекежан батыр, ал батырлар артынан садақ атпайды. Үшіншіден, Бекежан Зүлфия деген қызға ғашық болған. Қамшы киесі қатты, қамшыны аяқ асты тастамайды. Қазағымның қамшысы қайыспасын, сынбасын. Үйде қамшының ілінуі азаттықтың, ерліктің, биліктің символы. Қамшы, ұл болсаң қолыңда, құл болсаң төбеңді ойнайды. Қамшыңыз қолыңызда болып, қамданыңыз. Бауыржан Сатыбалдыұлы Ешмағамбетов. Қазақ білуі тиіс кітабынан үзінді.